Атыраулық тұрғындардың алғашқы легі Нұрлы жер бағдарламасы аясында жаңа қонысқа жайғаса бастады. Тұрғын үй бағдарламасындағы төмен пайыздық өтемақы және құжат рәсімдеудің жеделдігі көпшіліктің көңілін көншітіп отыр. Осындай тиімді тұстарына байланысты бағдарламаға қатысқысы келетін банктермен қатар ниет білдірген қарапайым халықтың да қарасы қалыңдап келеді. Мемлекеттік тұрғын үй бағдарламасының артықшылықтары жөнінде осы өңірдегі тілшіміз Бекен Алирахым баяндайды. Азаматпен Анна балашағасымен көп жылдар бойы Ресейде тұрған. Туған елге келгендеріне 4 жыл болды. Рас, пәтер тауқыметін аз көрген жоқ. Басында ипотекалық жүйеге иек артқандарымен несиенің пайыздық қайтарымы жоғары болып, одан бас тартқан. Осындай әуре сарсаңмен жүргенде Нұрлы жер бағдарламасының хабарламасына тап болған. Нәтижесінде бірден шешім қабылдап, жаңа салынған тұрғын үй кешенінен пәтер алды. Шынын айту керек, басында мұндай бағдарламаның барына сенбеп едік. Барлық құжаттарды тап-тұйнақтай етіп жинастырып, банкке өткіздік. Екі аптадан соң оң шешім шыққаны туралы хабар алдық. Бағдарламаның тиімділігі сол, 10% өзіміз, қалған 5% мемлекет төлейді. Нұрлы жердің арқасында қазір ай сайын 70 мың теңге үнемдеп отырмыз. Бағдарлама талаптарының бірі пәтер міндетті түрде жаңа болуы шарт. Жеңілдікпен берілетін несие көлемі Астана мен Алматы қалалары үшін 20 миллион, ал аймақтарға 15 миллион теңге. Қарыз алушы осы қаржының 30% төлеуі тиіс, қалғанын банк береді. Ал құжаттар рәсімдеу, қаражат аудару ісіне банктер ешқандай комиссиялық өтем алмайды. Сегодня ставки на ипотечном рынке. Бүгіндері ипотекалық нарықтағы пайыздық өтемақының құны өте жоғары. Өйткені банктерде ұзақ мерзімге берілетін қаржы жоқ. Бар болған күнде ол өте қымбатқа шығады. Бұл проблема мемлекеттік бағдарлама арқылы шешімін тауып жатыр. Яғни, қарыз алушыға ипотека жеңілдікпен беріледі. Ал банк қалған ақшасын мемлекеттік субсидия арқылы алады. Жаңа жоба соңғы жылдары тұралап қалған отандық ипотекалық нарықтың қадамын нығайтып, тұрғын үй құрылысының дамуына да мүмкіндік береді. Қазірдің өзінде Нұрлы жер бағдарламасына екінші деңгейлі 4 банк қатысып жатса, тағы екеуі кезекте тұр. Сондықтан болашақта жаңа үйлер көптеп салынып, қоныс тойын тойлаушы тұрғындардың қатары да еселеп артады деген сенім бар. Бекен Әлирахым, Қанат Елеуов, Атырау облысы, хабар 24.